Привет. Атың кім? Нұрия. Нұрия, бір минут уақытың бар ма? Бар. Тез, тез. Иә. Мына, ұстасаң болады. Давай екеуміз бір ойын ойнап жіберейік. Саған бір предложением бар, но ыңғайсыздау. Қандай? Айтуға да ыңғайсыздау ғой. Мына сенің скрытыйдағы бір фоткаңды мен ақшаға сатып алсам. Қанша? Қанша, қандай фотка емес, қанша, иә? Ты имеешь в виду нюдсы, да? Білмеймін, мен саған қазір сумма айтамын да, соған ыңғайластырып бір фоткаңды жіберу керексің маған, сатып Хорошо, аламын. давайте попробуем. Иә, сразу айта кетейін, мен оны жеке парақшама салып қоямын. Бұны менің подписчиктарым айтты, осындай видео түсір деп, и сол үшін түсіріп жатырмын. Бұл мен үшін емес, сразу естіп қой. Давай, бастапқы сумманы айтайын: 100 000 теңге. Аз. Сенің Не айтқан могу. фоткаңа аз ба? Мгм. Аз. Давай 200 000 теңге. Не, ол фото просто кәдімгідей әдемі да, былай айтқанда. Ну, қандай фото, атын айтшы. А, нюдс деген сол ма? Иә. Окей, давай. Менде бастапқы деппін ғой, окончательный сумма бар қазір тұр, потому что бағана ғана тағы бір видео түсіргенмін, соған жартысы кетті. А менде 300 000 теңге ровно тұр қазір. 300 000. Ровно 300 000 теңге тұр. Осымен тоқталайық. Сол идеальный фоткаңды маған жіберсең. Бересіз ғой? Иә, мен күтіп, өзің кішкене тупить етіп тұрмын. Мына жерде 300 000 теңге. Санап алсаң да болады, өзіңе байланысты. 20 000 теңгелік, 10 000 и 300 000 да? Иә, ровно 300 000 теңге. Сейчас посмотрим. Қандай фотка екен, қызық болып тұр маған. Неше түрлі фотка көрдім. Қазір 300 000 теңгеге тұра ма, тұрмай ма, көреміз. Тұрады, тұрады, тұрады. Оны жіберу керек, иә, сізге? Иә, маған жібересің. Қазір видео біткен соң жіберіп аламын оны полностью. Енді сен 300 000 теңгең, идеальный фотка. Және де идеальный фотка көргілерің келе ма? Шапка профильде сілтеме тұр, өтіңдер де, қарап алсаңдар болады. Мына 100% сендерге өтеді мынау.